Құрметті көрермен, бізде көңілді нота эфирде, өйткені біздің келесі мейманымыз да келіп жетті, әзілдесіп жатырмыз ғой, десе де бүгінде хит әнге айналып жүрген әдемі әнін орындайтын өздеріңіздің әнші ұлдарыңыз хитмен. Біраз әншінің хитін жазып берген ізбасар кеңес Таңшолпан төрінде, ендеше қош келдіңіз дейік. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қалайсыз? Фейстейді ғой, түріңізді аса бір қатты біле бермейді екен біз. Яғни, аса танымалдылыққа құмартпадыңыз ба? Танымалы боламын деген ниет болмады ма? Ниет бар әрине оған. Енді сол бойынша жұмыс жасап жатырмын. Енді бет бұрып жатырмын дейсіз ғой. Десе де, қазір хит болып жүрген әншінің бәрінің әнін осы кісінің қолынан шыққан. Айта берсек, өте көп тізімі. Енді айтайық па әлде? Жоқ, айтпаймын. Өзі енді кәсіби адамдар жалпы өте қатты қарапайым келеді. Мен соған көзім жетті. Иә, қарапайымдылығына біз енді бас иеміз. Рахмет келгеніңізге. Енді бастайық. Өнер отбасында дүниеге келдіңіз. Кәсіби музыканттардың отбасында дүниеге келдіңіз. Қанмен келген өнер десек болады ғой. Иә. Тамаша. Енді атаңыз сер болған дейді. Атаң жолын қуу қашан идея болып келді? Жалпы қанша жасыңыздан бастады? Ол енді идея болып келген жоқ. Атамыздың сер болғанын әкем айтқан. Әкемнің айтуы бойынша кезінде мандолин аспабында ойнап, Шәмші қалдай. Иә, сері болып, атамның әлі күнге дейін айтқан әндері бізде бар, записьтардың барлығы бар. Сондықтан енді Алланың қалауымен берілген деп ойлаймын енді. Енді аранжышы болып, әншілердің арасында танылдыңыз. Енді қазіргі уақытта енді қаншама әнді өңдедіңіз. Енді қаншама хиттар сіздің қолыңыздан шығып жатыр. Енді өзіңізді қолға алу керек деген ой осыны онда сұрайықшы, қашан келді сізге? Бұл ой енді бала кезден армандаймыз ғой, барлығымыз әнші болсақ, телевизордан шығып, халықтың алдында қошеметіне бөлендірсек деген арманымыз болды. Бірақ енді студияны аранжировканы қолға алғаннан кейін біраз уақыт соның түбіне кетіп қалдық. Былайша айтқанда, ана әншімен, мына әншімен жұмыс істеп қанша уақытымыз кетті. Енді қазір өзіме әндер жазып, осы 2-3 жылдың көлемі болды. Енді әндердің дауып дегенде бұйырсын. Хит болған енді әдем мәні. Енді мен кеше сіздің парақшаңызды қарасам, ізбасар, өзіңіз әлеуметтік желіге 2020 жылдан бастап, өзіңіздің әндеріңізді сала бастапсыз. Яғни көп болған жоқ бір жыл ғана. Кавер әндеріңізді де тыңдадым, көрдім, көп деген қаралымдар жиналған екен. Көп деген жақсы-жақсы комментарийларды оқыдым. Енді басқа бір осы кавер орындаған кезде сазгерлерден, ақындардан, орындаушылардан наразылық тудырғандар болған жоқ па? Ондай болған жоқ. Енді мен ол жерде Инстаграм желісінде, ТикТок желісінде салған каверлердің барлығы гитарамен орындалған. Гитарамен, фортепианомен орындалған. Сондықтан ешқандай әнші наразылық тудырған жоқ. Керісінше, соны орындайтын әншілер рахметін айтып, жылы пікірлерін білдіріп жатты. Иә, көп деген бағана әріптесім Бексұлтанды айтып жатыр ғой, еліміздегі ең мықты дейтін әншілердің көп деген әндерін жазыпсыз. Есіңізде ме, қанша әнді әрледіңіз? Ой, ол есімде жоқ. Саны жоқ. Саны жоқ па? Шексіз. Санамадыңыз ба? Енді жоқ, санаған жоқ ма? 16 жыл болды ғой, енді оны жасап жүргенім, енді қанша жұмыс кетті ол жерде. Неге енді әрі қарай осы саланы алып кетпей, өзіңіздің танымалдылығыңызға бет бұрдыңыз? Оның себебі неде болды? Енді өзіме жұмыс жасағым келді, шыны керек. Неге менде осы әншілер ұқсап ән айтпасқа, бар нәрсені неге пайдаланбасқа деген ой келді. Содан кейін басқа жұмыстармен энергияны соған жұмсай бергенше, өзіме сол энергияны өзіме жұмсап, әнші болып шықпасқа неге деген. Тамаша, енді сіздің соңғы жаңалығыңыз Қазыбек Құрайшының концертіне дайындалып жатырсыз. Иә. Тур болады. Дайындық қалай? Дайындық жақсы, қалайса 6 октябрьден бастап бұйырса Қазақстанды аралап. Қазан айынан бастап. Қазан айынан бастап. Тамаша.
Қазбек Құрайыштың құрметті көрермен бала кездегі досы. Бірі білсе, бірі білмес. Бала кезде қандай болдыңыздар? Бала кезде бұзық болдық қой. Бұзық болдық, мектепте бірге оқыдық. Қазбек менен бір сынып жоғары оқыды. Екеуміз бірге концерттерге шықтық, қаншама конкурстарға қатыстық бала кезде. Содан кейін бір арада мектептен мектепті бітірмей мен көшіп кеттім. Иә. Сол арада бір шама жылдар өтіп, Қазбек екеуміз біраз сөйлесіп кеттік енді баламыз. Одан кейін бір 2015 жылдары екеуміз сөйлесіп желіде. Ол Москвада оқып жүрген кез, Россияда оқып жүрген Самарадан. Қазбек Құрайышты кавер арқылы танылды ғой. Ең қызығы өзінің әнін енді өзге әншіге беріп өз әнін кавер түсіріп еді, кавер екі есе танымал болып кетті. Бағы болды. Сіздің әніңізді бір тыңдап алсақ. Бір өскен егіз құлындаймыз, бір үйдің ерке ұлындаймыз, досым. Досын арнаған тамаша. Өмірдің ақ пен қара жолдарында сын сағат ауылдарда толылайды. Ал қазір жұлғайды, мекенің кім біледі, кім біледі. Қырдағы бір гүл еді, мұң жайнап мұң гүл еді. Бәлкім ол дос қаламның болуы мүмкін еді. Ал қазір жұлғайды, мекенің кім біледі, кім біледі. Енді Ізбасар мырза, мен өзім осы фортепианода ойнаған музыканттым да. Менің ойымша негізі кавер дегенде ескі әндерге жан бітіріп екінші өмір сыйлау керек деп ойлаймын өз басым. Десе де қазір әншілер кеше ғана шыққан әнге кавер түсіреді. Сіздің болған ойыңыз қалай? Негізі дұрыс па ойлайсыз? Енді сәтті шығып жатса енді әрине оған ешқандай қарсылық жоқ қой. Мысалы өзіңіз айтқандай бір әнге екінші дем беру деген секілді сұрақтар бар ол жерде. Сондықтан жақсы шығып жатса мен ондай күшті ойым күшті. Өзгертіп, стилін өзгертіп деген секілді. Ізбасар, енді сіз біздің білуімізше шағалалы Шардараның тумасы екенсіз. Енді жерге бөлінді демеңіздер. Бірақ сізге елге жалпы патриоттық әндеріңіз жалпы баршылық көп. Бірақ туған жерге деген әніңіз бар ма? Әнім бар, иә. Оны өңдеп дайындап бәрін жасап қойғам. Бір емес. Қойдыңыз, бірақ әлі шыққан жоқ. Бір емес, екі. Өйткені біз естімедік. Естімеңіздер, иә. Бір емес, екі әнім бар. Демек туған жерге деген ән арнадыңыз. Әрине. Және сіздің жаңын айтып жатырмызға әрлеуші, музыкант, кәсіби, әне сазгерлігіңізде бар. Біздің барлығымыздың жақсы көретін Мейрамбек ағамыз бен Ғазиз ханның достарға атты әнін біз бәріміз жақсы білеміз. Оның сөзі де, әні де тіпті шын мәнісінде тұла бойыңды шымырлатып өтетін сөзсіз. Сондықтан осындай жалпы біз білмейтін тағы да қандай өнеріңіз бар. Мен де серімін деп қойсам. Жоқ, ондай. Иә, ашылыңызшы ұлттық арнада. Енді не айтуға болады? Өнерден бөлек спортпен айналысатынымыз бар. Сурет саламын үйде. Сурет саласыз. Ол енді шаршап келген уақытта ойды алысқа жіберіп қойып сурет салған. Акрилмен саласыз ба, қарандашпен саласыз? Қарандашпен саламын. Соны жақсы көремін. Мысалы, сіздің ойыңызға ән келді, сазгерлік ретінде. Соны бір әншіге елестетіп жазасыз ба? Жоқ әлде бірінші ән жазылады, сосын барып әншіге ұсынамын деген сияқты ойлайсыз. Енді әр кезде әр қалай. Мысалы, кейде бірінші ән шығып қалатын уақыттар болады, кейін барып ақынға жіберіп осындай сөз жазу керек. Кейде ақындар сөз жіберіп жатады өлеңдерін. Сол өлеңдерін шабыт алып, мысалы, жаңағы достарға дедіңіздер, достарғаны Ғазиз хан сөзін алып келді студияға. Осындай күшті өлең тұр. Мен ән қарап едім, ұнамай тұр, онша осын бір қарайықшы деп. Өлеңін оқимын, мен керемет. Ана жерде екі ақ шумақ әнде, негізінде бес шумақ болып келген ол. Енді ол жерде өлеңнің сөздерін айта алмаймын мен. Сөз өте керек. Әнді қымбат сөздер енді. Енді сөйтіп сол жаңағы сөзге қарап отырып, сіз ән бірден шықты ма? Ән бір сағатқа жетпей шықты ғой. Мәссаған. Фортепианның алдында отырдық, текст оқып, ойнап отырдық. Кейде осы сазгерлер, ақындар,
біздің тілімізбе айтқан кезде кейде өздері де айтып жатады, біз кішкене қиялдау адамдармыз, енді бізге бір құрдан-құр отырып сөз шыға келмейді, ән шыға келмейді, өйткені ол балаң секілді толғатасың дейді, кейде бір жерлерден барып шабыт аласың дейді. Сізге не түрткі болады көбінесе? Шабыт енді жан-жақтағы болып жатқан жағдайлар барлығы әсер етеді ғой, енді көңіл күй деген сияқты бұл жағдай. Мен енді табиғат, ауа-райы көбінде шабыт алатыным, мен басқа әншінің творчествосын қараймын, шығармашылығын қарап, аранжировкаларын, әндерін қарап отырып, мен өзім шабыт аламын. Содан ары қарай енді бірдеңе-бірдеңе құрастырып дейін. Енді біз қазір өзіңізге әнге кезек берсек деп отырмыз сахнаға. Десе де, әдемі әні кімге арналған? Мен орындаушым. Оның әнін сөзін жазған Рахымжан Рамазан деген інім бар. Сол кісіден сұрау керек оны. Ендеше қонақ қайда болсын? Қонақ қайда? Өзіңіз микрофонын ұсынайық.